Кәсіби мереке қарсаңында Алматының 5 бірдей мұғалімі жылдың үздік педагог атанды. Олардың бірі балабақшада қызмет етсе, енді бірі колледжде, қалғандары түрлі мектептерде шәкірттерін білім нәрімен сусындатуда. Ержан Омарлы мұғалім болып, шәкірттерге білім беруді бала кезінен армандаған. Әкесі, одан ары аталары да мектепте ұстаздық қызмет атқарған екен. Ол да әкесінің жолын қуып, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетке түседі. Жоғарғы оқу орнын тәмамдаған соң, Алматыдағы өз оққан білім ордасына мұғалім болып жұмысқа тұрады. Содан бері 24 жылда мектепте түрлі қызметте еңбек еткен. 2 қазан күні Ержан Арын 2018 жылдың үздік педагогы атанып, төс белгімен марапатталды. Жылдың 2018 жылдың үздік педагогы деген атаққа иелендім. Оған мен әрине ерекше қуанам, бірақ сонымен қатар оның жауапкершілігі де зор. Барлық облыстардан келген мұғалімдермен пікірлестік, сөйлестік. Және ауылдан, ауданнан, облыстан, әртүрлі пәндерден, балабақшадан, кәсіптік техникалық колледждерден келген мұғалімдердің көп болғаны. Және мұғалімдеріміз сонша жыл сайын бұл марапаттаудың жүргізіліп отырғаны ерекше қуантады. Алматының тағы бір үздік мұғалімі Бақтыгүл Садықова ұстаздық етіп келе жатқанына 28 жыл болыпты. Бастауыш сыныбының ұстазы. Әсіресе мектеп табалдырығын жаңа аттаған балаларға әліппе үйретуді жаны сүйеді. Еңбек жолын 90 жылы 137-ші Мағжан Жұмабаев атындағы Қара Шаңырақ мектеп бар Айнабұлақ ықшамауданында. Сол жерден бастадым. Бірден мен бастауыштан бастадым негізі. Сөйтіп, содан бастап, 90 жылдан бастап, осы бүгінге дейін бастаушы сыныпта сабақ беріп келе жатырмын. Жалпы биыл жылдың үздік педагог атағын Алматыдан 5 мұғалім иеленді. Олардың барлығына арнайы төс белгі тағылып, 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 2 405 000 теңге сыйақы табысталған. Биылғы байқауда еліміздің әр өңірінен келген 64 ұстаз марапатталды. Аталған конкурс 2012 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Өмір Әнуарбек, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.